түбі қазақ емес. Танымал тарихшы ұлтымыздың белгілі тұлғаларының басқа ұлттан тарағанын атады. Белгілі тарихшы Радик Темірғалиев өзінің телеграм арнасында түбі атасы басқа ұлттан тарайтын қазақ батырлар мен қайраткерлері туралы жазба жариялады. Ұлт тарихындағы орны ерекше тұлғалардың шыққан тегін талдаған тарихшы батыр бабалардың арғы атасының қазаққа қатысы жоғын жазған. Қабанбай батыр Найман руының шежіресі бойынша Сарта Тоқтар Қожаның ұрпағы 18-ші ғасырдағы белгілі қазақ қолбасшысы. Жаңазар батыр Жоңғар тектес 18-ші ғасырдағы белгілі қазақ әскери қолбасшысы. Орта жүздегі Төленгі тайпасының негізін қалаушылардың бірі. Махамбет Өтемісұлы Парсының немересі. Қазақ дәстүрлі поэзиясының классикі. Исатай Тайманұлының серігі. Арғы атасы Құлмәлінің парсы жұртынан екенін тарихта жиі айтылады. Қожа Қаржаубайұлы қырғыз тектес белгілі қазақ ақыны. Ибрагим Жайықбаев башқұрт тектес Ақмола округінің аға сұлтаны. Ақмолда Мұхтахиддин Камалиддинұлы башқұрт пен татар әйелінің ұлы белгілі қазақ ақыны. Халел Габбасов татар тектес Алашорда халық кеңесінің мүшесі Әлихан Бөкейхановтың серігі. Ғұмар Қарашев Ноғай тектес жазушы, ақын, публицист, алаш қозғалысының қатысушысы. Мұхтар Әуезов, араб тектес, қазақ әдебиетінің классигі. Ғабит Мүсірепов, түркмен тектес, қазақ әдебиетінің классигі. Құрметті достар, ғалымның бұл ақпаратына қатысты не дейсіздер? Пікірлеріңізді күтемін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.